Ұры жүйе емес, ұры адамдар. Адамдар ұры, адамдар алаяқ. Бәрі үкіметтің алаяқтары емес қой. Қазақтар бір бірін алдап жатқан алаяқтар толып жатыр ғой қазір. Жүйені кінәлап қою деген өзіңнен жауапкершілікті ысырып тастау ғой. Мемлекеттің өзінің міндеттері бар. Оны орындамаған жағдайда мемлекеттен талап етуге болады, ол дұрыс. А бірақ бүкіл нәрсеге үкіметті қаралап немесе мемлекетті қаралап өзіңе ештеңе алмау, ол дұрыс емес. Сенің құқықтарың бар, дұрыс, және міндеттерің бар. Оны ұмытпау керек. Сен азамат ретінде қоғамның алдында сенің міндеттерің бар. Құқықтарың бар, құқықтарыңды талап ет, міндеттеріңді де орында да бірақ. Өзің дым істемей, өзің бүкіл системада жасайтын дүниенің бәрін сен жасап, бірақ соны ар жаққа жаба салып болмайды олай.